Басқа да тақырыптарға келсек, биыл Ақтөбе облысында 81 бала пилоттық жоба бойынша білім алып жатыр. Яғни 3 мектептің 10-шы және 11-шы сынып оқушылары түске дейін мектепте, түстен кейін колледжде оқиды. Бұл еңбек нарығындағы жұмысшы мамандығына деген сұранысты қамту үшін қолға алынған шара. Бүгінде колледжде 5 мамандық бойынша 214 студент оқиды. Жатақхана, қажетті оқу әдістемелік құралдармен толық қамтылған, ал мектептің жоғарғы сынып оқушыларына арналған тәжірибе жақсы нәтиже көрсетсе, онда алдағы уақытта жобаға қатысатын оқу орындарының саны көбеймек. Ол балдар 10-сынып, 11-сыныпты да оқиды. Біздерден келіп қосымша мамандық алады. Екі мамандықты енгізіп отырық, 15-15 баладан тамақтандыруды ұйымдастыру мамандығы бойынша оқытып отырық, сосын ауыл шаруашылығы механикаландыру мамандығы бойынша оқытып отырық. Бұл бағдарлама енді өте оқушыларға тиімді бағдарлама. Өздерінің аттестатымен бірге қосымша диплом алады. 1,5 жыл оқиды.